Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Жанерке бүгінгі видеомызда жайма қамырымызды қалай жасау керектігін барлық қыр-сырлармен бөліскім келеді. Жақында ғана жайма қамыр деген мастер-классқа қатыстым және осы рецептпен жасалатын бұл әдісті кез келген келіншек білуі тиіс деп ойлап, сіздермен осы ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Менімен бірге болып видеоны соңына дейін қараңыздар және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен бөлме температурасындағы суымызға тұзымызды салып, жақсылап тұз ергенше араластырып аламыз. Бір жұмыртқамызды ұнымызға шағып, және соның үстінен сұйық майымызды құямыз. Толық рецептің барлығын видеодан жазып кетемін. Және араластырып тұрып суымызды біртіндеп құямыз, яғни барлығын бірден құйып жібермейміз. Жаймендеп, құйып шығып, кейін қолмен жақсылап илеп, қамыр илейміз. Қамырымыз сәл қаттылау болуы тиіс. Қамырымызды пакетке немесе пищевой пленкаға немесе қақпаға жабылатын ыдысқа салып, 1,5 сағатқа қойып қоямыз. Арасында бір қайтарып жіберуді ұмытпаңыздар. Кейін қамырымызды өз қалауларыңыз бойынша ұн себелеп, жайып шығамыз. Барынша дөңгелектеп жайып шықсаңыздар әдемі болады. Міне менің қамырым дайын болды. Қатты бір-біріне жабысқақ болмау керек және ұны өте шамадан тыс көп болмау да керек. Орташа ұны бетінде болу тиіс. Кейін оқтауымызға орап, енді базарда ең жұқа пленка бар, өте арзан тұрады және соны өзіңізге қамырыңызға арнайлап қырқып алыңыздар және астына төсеп, кейін ортасына қамырымызды қойып, үстінен тағы бір пленкамызды төсеп шығамыз. Енді бүктеуге кірісейік. Қамырдың екі шетін ортасына қарай бүктейміз. Қамырымыз тегіс бүктелуі тиіс. Оны өзіңіз қадағалаңыз. Екі жағын артық пакеттерін бүктеп, қамырды екі жағын ортасына қарай бүктеп шығамыз. Кейін екі шетін кейін бүктеген сияқты, бірақ ішіндегі қамыр тегіс орналасуы керек. Соны қатты қадағалаңыздар, себебі біз ерткен кезде ол өте маңызды рөл ойнайды. Міне біз қамырымызды бүктеп, енді тоңазытқышқа сақтай беруге болады. 3 айдай сақтасаңыздар болады. Сақтау барысында біздің қамырымызды тегіс ыдысқа қойып сақтаймыз. Контейнерге немесе тақтайға немесе асты тегіс ыдысқа қойып тоңазытқышқа сақтаймыз. Дәл менде осы қамырмен 4 сағаттай тоңазытқышта тұрды. Өте қатты болып тұр. Енді алып оны дәл осылай қойып ертеміз. Менде міне 40 минуттай уақыт өтті. Жайлап ашып, енді дайындауға кірісеміз. Сіздерде байқап қараңыздар, егерде қатты болып тұрса, сәл күте тұрыңыздар. Ал енді қамырымыз еріп болса, толыққанда ұн қажет болса, кішкене ұн себелеп жіберіңіздер. Ал егерде ұн керек етпесе, дәл сол күйінде өзіңізге керекті формада кесіп алыңыздар. Ал егер сіздер қамырымыз ермей тұрып пакеттен ашып қалсаңыздар, дәл осылай сынып қалады. Өздеріңізге керекті форманы ала алмай қаласыздар. Сол себептен толыққанды ергенін күтіңіздер. Дәл осы қамырмен мен 5 бармаққа қолдандым. Өте дәмді болып шығады. Бір жағынан өте тиімді. Әсіресе қонақ аяқ асты келіп қалғанда қамыр жайып жүрмейсіздер. Ал енді менің видеом сіздерге пайдалы ақпарат болды деп ойлаймын. Пікірлеріңіз болса комментарий бөліміне жаза кетіңіздер. Ұнаса лайк қойып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жанерке. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.